Баршаңызға сәлем достар. Бүгін мен сіздерге шығыс халықтарының ең сүйікті тағамдарының бірі дымляманы жасап және рецептісімен бөлісетін боламын. Ол үшін бізге ең алдымен сиыр еті қажет болады, және сонымен қатар қызанақ, бұрыштар, кабачки қажет болады, сұйық май, сәбіз, картоп, сарымсақ, пияз және де қырыққабат керек болады. Ең бірінші кезекте барлық көкөністерімізді жуып, тазартып аламыз. Бірінші кезекте пиязымызды турап аламыз. Видеодағыдай осылай үлкендеу етіп турай береміз. Себебі тамағымыз піскен кезде пиязымыз езіліп жоқ болып кететін болады. Сондықтан ірі көлемде турай беруге болады. Содан соң сарымсағымызды да осылай ортасын тек қана 2-3-ке бөліп қана турай берсеңіздер болады. Сарымсағымыз бен пиязымыз турап осылай тарелкеге бөлек салып аламыз. Және келесі кезекте сәбізімізді тураймыз. Сәбізді жақсылап қабығын тазартып, жуып алу қажет. Сәбізімді осы видеодағыдай домалақ етіп турасаңыздар болады, немесе өз қалаларыңызға қарай бұдан кішілеу етіп ортасынан бөліп турасаңыздар да болады. Сәбізімізді турап алып, осылай тарелкамызға бөлек салып аламыз. Келесі кезекте қабығы тазартылып, жуып алған картопымызды осылай ірілеу етіп 2-3 бөлікке бөліп кесіп аламыз. Картошка тез пісетін көкөніс түрі болғандықтан, оны ұсақ етіп тураудың қажеті жоқ. Осылай ірілеу көлемде турап шыққан дұрыс болады. Сонда картопымыз езілмей жақсы пісетін болады. Келесі кезекте кабачкиді осылай 2 жақ шетін кесіп тастаймыз да, орташа көлемде осылай турап бөліп шығамыз. Және де оның ортасынан 2 немесе 3-ке осылай бөліп турап аламыз. Кабачкиді өте тез піседі, сондықтан ірілеу етіп тураған дұрыс болады. Сонда езілмей жақсы пісіп шығады. Одан соң қызанағымызды жуып алып, ортасында осы қажетсіз бөлігін алып тазартып тастаймыз. Және де ортасынан 2-ге бөліп, одан соң оны 2 немесе 3 бөлікке ірілеу етіп турап шығамыз. Қызанағымызды турап алып, оны да тарелкамызға салып аламыз. Келесі кезекте болгар бұрыштарын жақсылап тазартып, жуып, осылай 2-ге ортасынан бөліп, 2 немесе 3 түлікке кесіп, турап дайындап аламыз. Мен жасыл және де қызыл түсті бұрыштарды қолдандым. Сонда тамағымыз піскенде жақсы түс беріп тұратын болады. Қалауларыңызға қарай сіздерде сары түсінде қосып қолдансаңыздар, немесе тек бір түсті ғана етіп қоссаңыздар да бола береді. Бұрышымызды да турап дайындап алып, осылай ыдысымызға салып дайындап қойдым. Келесі кезекте соңғы көкөнісіміз қырыққабатты турайтын боламыз. Оны осылай бір жақ шетін кесіп алып, оны 3 бөлікке бөліп кесеміз. Және де орташа көлемде турап шығамыз. Өз қалаларыңызға қарай ірілеу немесе бұдан ұсағырақ етіп кессеңіздер де бола береді. Осылай етімізді бұрыш, кабачки, қызанақ, сәбіз, сарымсақ, пияз, картоп, қырыққабат бәрін турап дайындап аламыз. Және келесі кезекте қазанымызды қыздырмаймыз. Оған бірінші тек қана салқын күйінде майды құямыз. Көкөністеріміз бен етіміздің бәрін салып болғаннан кейін ғана майымызды қыздыратын боламыз, яғни қазанымызды қосамыз. Ең алдымен майымызды құйып, оның үстінен туралған сиыр етін осылай салып шығамыз. Бір тегіс етіп орналастырамыз. Сонда бір қалыпты пісетін болады. Етімізді салып алған соң, оның үстінен туралған пиязымызды саламыз. Пиязымызды салып, оны да бір тегіс етіп орналастырып шығу қажет болады. Одан соң оның үстінен туралған сарымсағымызды саламыз. Және келесі кезекте оның үстінен кішкене тұз қосамыз. Және қалаларыңызға қарай бұрыш және паприка, немесе өз қалаларыңызға қарай кез келген өзіңізге ұнайтын дәмдеуіш түрін қоссаңыздар болады.
Осылай бұрышымызды паприка тұзымызды салып алған соң оның үстінен сәбізімізді салып шығамыз. Сәбізімізді де біркелкі етіп жақсылап орналастырып шығамыз және оның үстінен турап алған болгар бұрыштарын салып шығатын боламыз. Одан соң үстінен туралған кабачкемізді саламыз. Барлығын біркелкі етіп орналастырып шығып, үстінен туралған қызанақты саламыз. Және қалған болгар бұрышымызды қызанақтың үстінен саламыз. Осылай салып алған соң үстінен қайтадан тұзымызды қосамыз. Және бұрышымызды сеуіп, үстінен паприкамызды қосатын боламыз. Паприканы қосу себебім ол тамаққа ерекше дәм береді және де қызарып, әдемі түсте пісуіне әсер ететін болады. Келесі кезекте турап дайындап қойған картопымызды саламыз. Оның үстінен де бұрышымызды, тұзымызды салып шығамыз. Барлығын осылай сеуіп дайындап алған соң, ең соңынан туралған қырыққабатымызды қойып шығатын боламыз. Қырыққабатты ең соңынан қою себебі ауаны жоғары қарай көтермей, тамақты өз буына жақсылап пісіп шығуына әсер ететін болады. Сол үшін қырыққабатымызды ең соңынан осылай орналастырып шығамыз. Қырыққабатымызды салып алған соң үстінен тұзымызды сеуіп, осылай қақпағын жауып пісуге қалдырамыз және де ең бастысы бір кесе су құюды ұмытпаңыздар. Сонда тұзы еріп, жақсы пісіп шығатын болады. Барлығын салып алған соң қазанымызды қосып, ең максималды түрде қосып алып, жақсылап осылай буы шығып қайнағанша жоғары градуста пісіреміз және ол қайнап басталған соң төменгі градусқа қоятын боламыз. Біздің дымлямамыз осылай өте дәмді болып пісті. Видеодан да қандай керемет болып піскені көрініп тұр. Сіздер де міндетті түрде кешкі асқа немесе түскі асқа жасап көріңіздер. Дайындалу қиын емес, тек барлығын турап дайындап алып, қазанға сала салсаңыздар болғаны. Мен дымлямам осылай өте дәмді болып шықты. Піскен дымлямамызды осындай тарелкаға салып шығамыз. Менің каналымның өзге де пайдалы және де тез дайындалатын рецептілерді көріп біле аласыңдар. Видеоны аса лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Дымляманы шамамен 1 сағаттай уақыт пісіретін боламыз. Өз қалауыңызға қарай сиыр етінің орнына тауық еті немесе қой етін пайдалансаңыздар да болады. Осымен біздің дымляма тамағымыз дайын болды. Сіздер де міндетті түрде жасап көріңіздер. Барлықтарыңызға ас болсын.